Қалдаяқов көшесінің бойындағы көп қабатты үйлердің бірінің ауласында тұрған ВАЗ автокөлігінде қару болуы мүмкін деген мәлімет жедел басқару орталығының мамандарына түседі. Оқиға басына жол патрульдік полициясы полкының инспекторларын жібереді. Жедел жеткен инспекторлар жүргізушіні анықтайды. Ол сол кезде-ақ көлікте болған затты өзінің кемес екендігін айтты. Ішіндегі бағана суық қаруға ұқсасты. Ол не зат ол? Ойыншық мәсе ол. Пистолет емес ол бұл. Не ол? Пистолет емес. Жоқ, сенікі ма? Некеміз. Жоқ, бұл жерде тұрмаймын мен. А машинаны неге осы жерге қойып кетіп қалдың сен? Жолдасы болмен кіріп шықтым. Жолдасы болмен кіріп шықтың ба? Аша бір аша. Оқиға басына Әл-Фараби полиция бөлімінің жедел тергеу тобы жетті. Көліктен саусақтың іздері алынды. Жүргізушінің орындығының астынан қара түсті тапанша тәркіленді. Жас жігіттің бұл қаруды не себептен алып жүргенін анықтау үшін тәртіп сақшылары жүргізушіні полиция бөлімге жеткізді. Шұғыл шақырылым бағдарламасының WhatsApp желісінде ірі жол көлік оқиғасы болған жерден суреттер келіп түседі. Оқиға Алматы-Ташкент Термез тас жолында болған көрінеді. Авторының мәлімдеуінше оқиға тас жолдың 210-ші және 705-ші шақырым аралығында болған дейді. Мұнда жүк көлігі мен Volkswagen автокөлігі соқтығысып қалған. Қатты соққыдан жеңіл көлікте болған 2 адам қайтыс болған дейді оқиғаны көргендер. Бұл тас жолда жөндеу жұмыстары толық аяқталмаған. Соның да салдары болса керек, Алматы-Термез тас жолында жол көлік оқиғалары жиі тіркеледі. Жексенбі күні шілденің 17-сінен 18-сіне қараған түні WhatsApp желісіне қала тұрғыны видео жіберді. Оның айтуынша сол түні сағат 2-лер шамасында жаяу жүргінші көше бойында жатқан. Машина қағып кетті ма? А? Әжер ұрады. Тартылып тұр ма? Или ауырып тұр ма қатты? Тартылып тұр ғой, походу. Оқиға Айтеке би көшесінде болған көрінеді. Жәбірленушінің қасында дәрігерлер болған. Жәбірленушінің айтуынша оны автокөлік қағып кеткен. Өкінішке орай ол күдікті автокөліктің маркасы мен нөмерін қарап үлгермеген. Видеоны түсірген автор жәбірленушіні жедел жәрдем автокөлігіне көтеріп салысып жібергенін айтады. Оны ауруханаға кетті дейді. Басқа мәлімет берілген жоқ.